Армысыз қымбатты телекөрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей орта толсын хабары. Бүгінгі тақырыпты біз ішек инфекциясынан қалай сақтанамыз деп алып отырмыз. Ендеше студиямызға келген арнайы шақыртылған қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Инфекционист дәрігер Замира Меңдіханқызы және жалпы тәжірибелі дәрігер Ботагөз Қуанышқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, денсаулықтарыңыз жақсы ғой. Енді бүгін өте өзекті тақырыпты алып отыр деген ойдамыз, өйткені міне жаз мезгілі басталды. Адамдар көп уақытын қыдыруға, саяхаттауға, тең жағалауда демалуға арнап жатады. Жаз мезгілінің керемет тұстары болғанмен де оның да зиян алып келер, адамға қауіпті тұстары да бар екен. Ескере кету керек, солардың бірі мына аурулар, ішек инфекциясы. Сондай жұқпалы ауруларға да тоқталып өткенді жөн көрдік. Мына тұрғындарды ескерту үшін қазіргі жеміс-жидектен келетін болсын, немесе жаңағы күннің ыстығынан өтетін инфекциялар болсын, осының барлығын тарқатып, құлақ қағыс ретінде көрермендерге жаңағы кеңесіміз болса айта отырайық деген мақсатпен алынған тақырып. Ендеше алғашқы сұрақты Замира ханым өзіңізден бастайын. Ішек инфекциясы басқа мезгілге қарағанда жазда жиі кездесетін аурулардың бірі. Осыларға жалпы бір сипаттама берейік. Олардың түрлері қазіргі жағдайда біздің Маңғыстауда ахуал қалай, соны біліп өтейік біріншіден. Ішек инфекциясы бұл жиі болып тұрады бұл жаз айларында, особенно бұл шілде айында, мінекей май айынан бастап, мамыр айынан бастап, қазіргі таңға дейін жиі кездесіп, біздің практикамызда жиі кездесіп жатыр. Соның ішінде мінекей тамақтан улану, тамақ пищевой токсик инфекция дейміз, салмонеллез, сосын дизентерия аурулары. Енді олар қазір біздің практикамызда кездесіп жатыр. Енді көбінесе бұл тамақтан улану жеке басының өзінің гигиеналық жағдайларды дұрыс сақтамау себебінен болып жатыр, әсерінен болып жатыр. Тамақты дұрыс пайдаланбаудың себебінен болып жатыр. Мысалы, түнде дайындалған тамақты ертесі күні пайдалан. Себебі 6 сағаттан кейін бұл әзірленген тамақтың құрамы өзгеріп кетеді. Сондықтан қолдан келсе жаңадан дайындап, сол уақытта жеп қолдану қою керек деп ойлаймын. Мұзатқышқа салып, сол қолдану керек. Сосын енді балық өнімдері, ет өнімдері соның ішінде. Сосын айта кеткен жүн, мына овощ өнімдері, кәдімгі жеміс-жидектер қазір міне пайда болып жатыр жаңағы базар сөрелерінде, дүкендерде мысалы. Соның ішінде көбірек жиі кездесетін ауруларымыз мінекей тамақтан улану жиі келеді бізге, балықтан, балық өнімдерінен, салмонеллез. Жақынға дейін біз енді осы аурулармен күресіп келдік. Қазіргі таңда енді қарбыз пайда болды. Базар сөрелерінде, дүкендерде мысалы қазір жиі кездесіп жатыр. Осы жаңағы қарбыздан улану. Себебі қарбыздың жаңағы составында, құрамында нитрат өнімдері жиі кездеседі. Енді ол нитрат өнімдерінің құрамы 5 жаңағы миллиграмм мөлінә литрден ол аспау керек нормада. Ал тексеріп келген жағдайда ол өте көп мөлшерде жаңағы анықталып жатқан жайттері болады. Сондықтан енді көбінесе бұл қайсы контингентке жаңағы қауіпті болып келеді. Бұл балаларға, сосын жүкті әйелдерге өте қауіпті болып келеді. Сондықтан енді мен айтарым, байқап жүру керек. Бірінші қолды жуу керек. Ет өнімдері болғанда да, фарш өнімдері соның ішінде. Солардың жаңағы дайындау мерзімін қарап, магазинге, то есть дүкен сөрелеріне барған әзірде, сол дайындау несін қарап, жарамдық мерзімдерін қарап, сөйтіп жаңағы алған жүнде бөлен. Мысалы, дайындаған кезде үй бекелеріне айтарым, үйде жаңағы етті, мысалы, кескен кезде,
жана досечканың беті көбінесе соған қарау дейді. Мысалы, пышақтың жүзі мысалы дұрыс тазаланбаған әзірде де онда. Себебі инфекциялар, бактерия бәрі сол жерде шоғырланып, екінші рет сонда улану кезеңдері болып жатады. Әсіресе бұл енді көбінесе жаңа айтып кеттік қой баста. Бұл балаларға, кішкентай балаларға өте қауіпті. Бұлар енді байқамай жеп қояды деген секілді ғой, жуымай жеп, осыдан қалады. Оның бір жағында енді шыбын бар сыртта. Вот, өте қауіпті мысалы. Қайнаманың су ішіп қоюы мүмкін балалар мысалы. Үлкендер оларда сол көшеден мысалы полуфабрикаттарды алып жейді, фастфудтарды алып жейді мінекей. Оларда өте қауіпті деп ойлаймын. Сондықтан енді қолдан келсе сол нелерді сақтану керек жаңағы уланудан. Демек жік жікке бөлетін болсақ, ішек инфекциясы бірінші тамақтан улану арқылы, тамақтың дұрыс сақтамағаннан. Жеке басты гигиена сақтамағаннан. Тамақтан улану ғой енді басты бұл жерде. Жаңағы қазір теңіз жағаға барып демалуға барамыз. Бұл жердегі алып барған тамағымыз күннің астында біраз тұрып қалады да, оның құрамы өзгеріп, ашып, иә, осы аурулардың туындауына алып келеді. Жақсы. Енді жалпы тәжірибелі дәрігер деп Ботагөзхан сізді таныстырдық. Сіздің тәжірибеңізде қазір келіп жатқан, шағымданып келіп жатқан науқастар қандай дәрежеде, қандай себептермен келеді көбінесе? Қазіргі уақытта балалар көп, түрлі инфекциялармен келіп жатырған. Энтеровирусная инфекция дейміз. Энтеровирустық инфекция өте көп. Жаңағы айтып кеткенде құсу, шөту, сонымен қатар баланың аяқ қолына сып жаңағы шығып кетеді. Енді қазір онлайн консультация болғандықтан күні-түні WhatsApp деген бізде жақсы не бар ғой. Соның суреттерін жіберіп отырады бізге, мындай сып шығып кетті қолымызға, аяғымызға, в основном табанмен қолдан шығады. Сондай балалар көп. Ротавирусная инфекция дейміз, тоже температура көтеріледі, іш өтеді, құсап бастайды. Сондай шағымдармен балалар көп. Хабарласып шағымданады, иә? Сондай балалар көп. Бұл ішек инфекцияларымен көбіне балалар ауырады жиелеу. Өйткені енді үлкен адам болған соң ол қол жуу, гигиена сақтау біледі да, а балалар садикте жүреді, балабақшада жүреді, далада жүреді, бір-бірінікін ұстайды. Бір бала ауру болса, екіншісі құмда ойнайды, инфекцияның бәрін аузына салады бала. Бір-бірін ұстайды, бір-бірінің бутылка ыдысынан ішеді. Сондықтан жиі таралады. Ол бұл жерде енді мамаларына мұқият болу, гигиенаны өте мұқият сақтау керек. Енді бұның алғашқы белгілері қалай болып бастайды? Бірінші, мына ата-ана қазір жатсыруы мүмкін, баланың тісі шыққанда да осындай дүниелер болады ғой. Одан бөлек жаңағы сіздің осы инфекцияның түр-түрлері бар екен, аттары да әртүрлі. Оған берілетін дәрі-дәрмекті, жаңағы симптомдары бір болғанмен дәрі-дәрмектердің де берілетіні әртүрлі болады. Бұны қалай түсіндіресіз? Әрине, егер балада жаңағы дене қызуы көтеріліп, оны өлшеу керек міндетті түрде. Мен өзімнің тәжірибемнен бақылау. Иә, аналары өлшемедім дейді, түнімен қызып шықтық дейді, өлшемедім, өлшеу керек. Бірінші түнімен дене қызуы. Жанияда обязательно градусник болу керек, қызуды өлшеу керек. Ол қызуды дәрі беретін кезі бар, дәрі бермейтін кезі бар. 38-ге дейін дәрі бермейміз. Кейбірде біреу 37-ге дәрі береді. Иммунитет дейміз ғой, ол иммунитет инфекциямен күресіп атыр, иә, организму мешать не надо. А егер 38 жарымнан асып кетіп, 39-ға кетіп бар жатқан жағдайда дәрі парацетамол иә беруге болады. Егер балада температурасы 38-ден асып жатса, құсу пайда болса, бір ретте болсын, ең бірінші температурадан басталады, қай нәрседе. Сосын, егер организм не справляется, әрі қарай құсып бастайды бала,
сразу үшіту болмайды. Құсып болғаннан кейін организм, защитный механизм дейміз ғой, ана инфекцияны іштен шығарып тастауға тырысады. Біздің любой организм жаратылды. Су жолы солай дейсіз. Yeah. Егер иммунитет жаңа не справился, ол кезінде мамаларға айтатыным, любой сұйықтық, кәдімгі су болсын, балаларға енді 2,5 жасқа дейін шай беруге болмайды, иә. Су, сосын жа регидрон дейміз ғой, регидрон деген дәрі бар, иә, тұз араласқан минерал ішінде, соны бастап бере берсе дейміз. Бірағында балада температура көрдік, құсып бастаса, міндетті түрде дәрігерге жолуы қажет. Өйткені кейбірде келеді, балаға андай дәрі бердім, мындай дәрі бердім деп асқындырып, бала жа обезвоживание дейміз ғой, уже совсем әлсізденіп қалған бала келеді бізге. Сондықтан скорая помощь, бригада скорой помощи дейміз, соны шақыртсын, по месту жительства дәрігер шақыртсын, қараған дұрыс. Біріншіден дәрігер кеңесін алу керек міндетті түрде, соны айтқым келеді. Ал алдын алу үшін баланы қайта-қайта қолын жуып, сабынмен жуып, тек шай жіберу емес, сабынмен жуып. Қазір антисептик деген толы, түрлісі бар, влажный салфетке деген толы. Сонымен баланың қайта-қайта сүртіп, балалар далада мысықпен ойнайды, итпен ойнайды. Сосын базарда жүргенде жаңағы дәмін көре сал, қарбызды кесіп береді бізде, қауынды, оның бәрі мүлдем дұрыс емес. Бірінші дұрыстап жуып, мен тіпті жаңағы үйге фрукты алып келген кезінде табаққа суға қойып, ішіне пищевая сода дейміз, соны қоямыз. Өйткені инфекция біріншіден, екіншіден қазіргі жаңағы жеміс жидектің сыртына воск жағады, ана құрт жемесін деп. Сондықтан сөйтіп суға салып қойып, пищевая сода дейміз, соған салып қойып, дұрыстап жаңағы губкамен или щеткамен жуып берген дұрыс. Балаға болсын, үлкен адам болсын. Демек, біз қай уақытта температурасы баланың дене қызуы көтерілмесе, дабыл қағуға орын жоқ, оны өзінше күтеміз дедік қой. Бұл ауру жалпы қанша уақытқа дейін созылады? Қанша уақытта біз дабыл қағып, ата-ана дәрігерге міндетті түрде хабарласу керек? Кейде шыны керек, жаңағы сіз айтпақшы, 38-ге дейін дәрі бермейміз, оны күтеміз. Дегенмен де сол аралықта сұйықтық беріп, оны емдей тұрамыз ғой, иә? 38-ден жоғарылап кетсе, дәрігерге дабыл қағып, кәдімгідей хабарласып айту керек. Өз бетінше емдейтін ата-аналар бар. Иә. Сіздің кеңесіңіз осындайда. Жалпы дәрігерлерге хабарласып бастан ата-ананың үй жағдайында жасалатын алдын ала. Балаларға ғой, да? Иә, балаларға. Немесе ересектер қазір шатыстырмас үшін. Бұл негізі қанша уақытқа дейін созылатын ауру? Енді ішек жедел аурулары бұл жедели басталады. Сондықтан енді қызулайт ол, температура болады, науқас құсады, жүрек айнуы болады, іші бұрып ауырады, басы айналып басы ауырады. Сол әзірде уже бірінші жеткістен бастау керек. Шай болсын мейлі, дым таппалса шай ішін, кәдімгі су, судың өзі уже емші былай қарағанда. Үй жағдайында регидрон болса тіпті алақай, оны регидроннан бастау керек. Бұл дегеніміз жаңағы дене қызуы көтерілмеген жағдайда, да? Көтерілген кезде де сол жаңағы қызуды түсіріп, сосын уже әрі қарай жаңағы дәрігерге дейінгі ем деп айтылады бұны, добра чебіне уже. Ішу керек, әр 3-5 минут сайын регидрон, яғни аранны регидратационный ем деп айтылады біздің медицинада. Сондықтан содан бастау керек. Дәрігер келем деп тигенше, вот соны бастау керек, отырмау керек үйде. Сол, егер құйттай бала болса, кішкентай бала болса, оның үстін шешіп тастап, сыртқы киімдердің бәрін шешіп тастап, жаңағы ылғал, жаңағы нелер болады ғой, не айтамыз, тряпочкамен, сонымен қолтықтарына, шабына, басына кішкене салфеточка қойып, жаңағы су беріп, регидрон беріп, жаңағы немен қасықпенен әр 3-5 минут сайын
беріп отыру қажет болады. Кішкентай балдарға да, үлкен адамдарға да, аяғы ауыр келіншектерге дейін бұл добрачевный помощь деп айтылады. Егер қызу көтеріліп, әрі қарай құсу процесі және іші өту процесі жиілеп баратса, онда енді амал жоқ. Жаңағы жедел жәрдем шақырып, стационарлық емге жүгінуге болады. Үйде отырмау керек қолдан кезде. Енді бұл кезде жеткісті көбірек жаңағы жоғалтса, ағзаға өте қиын болады, қауіп төнеді. Әсіресе бұл кішкентай балаларға, сосын жүкті әйелдерге жаңағы қиындау соғады. Обезвоживание дейді, яғни дене құрғап кетеді. Сол кезде бүткіл микроэлементтердің бәрін жаңа жоғалтады. Құсу процесінде, іші өту кезеңінде, соны теряйте деді. Дене құрғап кету дедіңіз. Бұның белгілерін қалай атана біле алады? Денені құрғап жатқан, обезвоживание болып жатыр деп айтсыз. Ол енді оны атана оны біле алмайды. Дәрігер ғана. Иә, көп құсып, сол көп жаңағыдай іші өтіп, бала әлсізденіп, сол жаңағы температурасы 38-ден асып, 39-40-қа дейін барған әзірінде, ол енді дәрігер шақыруға, дәрігердің көмегіне жүгінуге тура келеді. Дәрігердің көмегіне жүгінгенде, сіз беретін жаңағы дәрілердің құрамы қалай болады? Ол жерде жаңағы инъекция арқылы жүреді ме, ары қарай қалай? Енді бізге екі тапта болады. Емдеу процесі. Бізге енді қабылдау бөліміне келген әзірінде біз қарап отырмаймыз. Қыздарымыз сразу бастап жүреміз жаңағы нені емді, ем жарамды. А типтегі және Б типтегі ем шаралар болып екі топқа бөлінеді. А типте болған кезде біз оған жаңағы дезинтоксикациялық емді қолданамыз, яғни жаңағы венаға салынатын ем-домдар. Енді Б типтегі болатын болса, енді оральная регидратационная терапия. Регидрон, гликозалан дейміз, солевой растворлар. Дәрігердің бақылауымен беріліп отырады. Оның температурасы өлшен еді, бөлімі покойда. Сол жағы бірінші жедел жәрдем көрсетіледі. Әрі қарай науқастың жағдайына қарап, егер жеңіл түрінде болатын болса, сол 6 сағаттың көлемінде сол науқасқа жағы прием покойдың ішінде ем-дом жасалынады. А егер орта шағымда және жаңағы ауыр ағымдағы науқастың жағдай болса, онда біз оны, конечно, науқасты саламыз больницаға. Сөйтіп, дәрші емді жүргіземіз. Сол аурухана жаңағы көлемінде. Демек жатқызылып, кәдімгідей. Иә, сол емді. Бұл ауруда 5 күн, 10 күн ішінде жазылып кету? Өзінің ағымына байланысты. Ол 5 күнде болама, ол бір апта болама. Ол енді кейбір жағдайлар болып атады, мысалы, температурасы түспейді, жаңағы үш өту жиілейді, мысалы, 15-20-ға дейін. Айтып кетейін, енді өзіңіз айттыңыз, жедел ағымда, бұл енді үш сатыда болады клиника болған әзірінде, жедел ағымда, орташа ағымда, және ауыр ағымдағы үш ауру үш сатыға бөлінеді. Яғни бұны сусыздану дәуірі деп айтылады қазақша. Сол жедел ағымда оны біз үй жағдайында емдеуімізге болады. Жаңа айтып кеттік, дұзды сулармен, мысалы, регидронмен, глюкосаланмен, кәдімгі жарпонижающий препараттармен емдеуімізге болады үй жағдайында. Көбірек су беруіміз керек, жеткіс беруіміз керек, бала болсын, ересек адамдар болсын, жүкті әйелдер болсын, бәріне де осы емді бұйырамыз. Екінші жағдайда енді ол айттық жаңа өзі ағымына байланысты деп. Орташа ағымда жаңағы ауыр ағымдағы науқастар болса, енді оларды біз жатқызып, сол емдімдерді жасаймыз. Оларға, мысалы, дезинтоксикациялық ем болғанда, көк тамырдан біз дұзды суларды жібереміз. Антибиотикалық ем болады, симптоматикалық ем болады, витаминдер болады, ферменттер болады. Соларды біз
жағы науқастың жағдайына қарап, ағымына қарап аурудың бұйырамыз. Жақсы. Біз енді тікелей эфирдеміз. WhatsApp желісіне хабарласып жатқан көрермендер көп. Саламатсыз ба, тікелей эфирдесіз. Жарайды, жүліп кетті. Қымбатты телекөрермен, біз 45 минут бойына өзіңізбен онлайн жүйесінде телефондарды қабылдай аламыз. Ендеше хабарласыңыздар, төменде көрсетілген нөмірі сіздер үшін онлайн қызмет етеді. Қайырлы күн, сұрағым, қарбыздарды ашық күн астында сатып отыр. Күн көзі тікелей түсіп тұр. Қарбыз құрамына әсер ете ме дейді. Ішек аурулар анықталды дейік. Білмей сұрағы өткен паштет жеп қойдық. Алғашқы қандай әрекет жасаймыз? Дәрігер келгенше дейді. Енді жарамдық мерзім өтіп кеткен, кәдімгі жаңағы ет өнімдерін жеп қойдық деп жатыр. Жаңа ғана бір тұрғын айтты, біз жұмыртқа жеп қойып едік, содан өзімізді жайсыз сезініп бастадық дейді. Дәрігер келем дегенше алғашқы ешқандай симптомдар білінбесе, не істеуіміз керек? Бұл жерде айтып кету керек, срок өтіп кеткен, жаңа күннің астында тұрған, енді байқамай болады ғой, жеп қояды, ол 100% ауырат деген сөз емес. Әркімнің иммунитеті әрқалай. Кейбір адам болады, ол жесе де, ішсе де ешқандай симптомдар болмайды. Алғашқы көмек, егер жаңағы ыңғайсыз сезініп, температурасы көтеріліп, сондай уақытта істелінеді. Здоровым организмі ол дені сауға, ол ешқандай шара қолданып, үйтіп, керек емес ол. Алғашқы демек, дәр-дәрмексіз, жаңағыдай жайсыз сезініп бастаса, енді жеп қойдым деген көңілге алып қаламыз. Болады ғой сондай ситуацияларда? Көбірек, айтып кеткенде, сұйықтық. Көбірек сұйықтық. Әр баласы бар үйге, мысалға да, бірінші ден баласы бар үйге, мына сезон өзі осы ішек инфекциясы көп кездесетін май айынан бастап, мамыр айынан бастап, сол сентябрь дейміз. Күн салқындағанға дейін. Иә, болады, өйткені бұл кезде жеміс-жидек піседі, шыбындар шығады. Сол уақытта әр үйде регидрон міндетті түрде болу керек. Кешкіде тұру керек. Иә. Әрбір семьяда. Ешқандай оның қиындығы жоқ. Чайнике суды қайнатады, 1 литр банкіні алады. Соған бала егер температура көтеріліп баставатса, құсып сондай жағдайлар болса, соны бір алғашқы дәрігерге дейін көмек сол. Үйінде тұру керек, соны беріп бастау керек. Сосын бізде де А тип, Б тип деген болады поликлиникада. Бала құсқан сайын беруіміз керек. Регидронды ішеді, одан кейін тағы құсып тастауы мүмкін соны. Содан кейін 10 минут тоқтап қайтадан беру керек. Құсқаннан кейін өзінің 1 жасқа дейін, 2 жасқа деген нелер болады. 100 миллилитр, 200 миллилитр деген. Бірақ құсқан сайын сол бір шай кесе дейміз. Құсқаннан кейін, и после каждого жидкого стула дейміз, сұйық іші өткеннен кейін міндетті түрде берсе, үйіндегі балаға ешқандай құрғақтану, обезбоживание болмайды. Бұл ең басты ұстанатын. Иә, ең басты. Сосын жаңағы пребиотик, пробиотик дейміз. Қазір түрлісі бар, ішінде жаңағы дәрілер түрлісі бар. Энтержермина, хилакфорта, нормабак дейміз. Составында, құрамында пребиотик, пробиотик дегендер болса, міндетті түрде алу керек. Дегенмен де дәрігердің кеңесімен. Хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба. Мына йогадан қалай нетуге болады, соны сұрайыншы деген. Арыламыз, қалай арыламыз йогадан десе, яғни қыжыл, асқазандағы қыжыл. Асқазаннан қыжылдан қалай арылуға болады, соны айтып бересіз бе? Жақсы. Бұл жұқпалы ауру ма, асқазан қыжылы бұл ішек ауруына ешқандай қатысы жоқ? Қатысы жоқ оны. Оның міндетті түрде гастроэнтеролог дәрігеріне барып қаралу керек. УЗИ жаңағы ішкі УЗИ жасау керек, ішкі органдарға. Сосын артынан гастроэнтеролог маманына барып кеңес сұраса болады. Міндетті түрде өз маманына тездетіп, дәрігерге барып, өз арнайы маманына хабарласқан жөн. Өйткені бұл ішек ауруына ешқандай қатысы жоқ, инфекциясына қатысы жоқ.
инфекция жұқпалы ма дейді, қандай түрлер тез жұғады, ішек инфекциясы аурулары басқа ауруларды қоздырады ма, немесе ұласып кетуі мүмкін бе деген сұрақ қойып жатыр көрермен. Әрине басқа ауруларды қоздырады. Мәселен. Иә, ол мәселен. Мысалы, салмонеллез, дизентерия деген аурулар. Салмонеллез деген ауру ең өте ауыр түр болып саналынады ішек ауруларының. Мұнда көбінесе сепсиске алып келуі мүмкін. Сепсис дегенде бұл енді отравление, яғни ағзаны улануы. Ол өте қауіпті ағза үшін. Сосын дизентерия аурулары мысалы. Дизентерия дегенде дистальды бөлімі, толық ішектің дистальды бөлімі бұл кезде жарақатталынады. Бұл кезде көбінесе жаңағы асқыну кезеңдері мысалы асқыну деп атамыз ғой. Бұнда көбінесе ішек тесілуі мүмкін. Бұнда жаңағы перфоративные жаңағы жаралар болады, яғни язвалар болып кету, ішек тесілуі мүмкін. Ішектен қан кету мезгілдері болып атады. Әне сондай жаңағы асқыну кезеңдері болады. Өзге ауруларға кесірін тигізіп кетуі де мүмкін дейсіз ғой. Перитонит болуы мүмкін мысалы. Перфоративті жаңағы жаралар болуы мүмкін ішкі ағзаларда мысалы. Көбінесе толық ішекпен жаңағы аш ішектің өн бойларында жаралар қаптап кетеді. Мысалы көбінесе дәрігерлер шатасып жатады. Мында жаңағы дизентерияда мысалы дизентерия деген ауруда көбінесе неспецифический язвенный колит дейді. Калит дегенде жаңағы толық ішектің воспаление болуы. Сонымен бірге шатастырып атады көбінесе. Онда да сол дизентерияда да, дизентерия деген жаңағы қан тышқақ қазақша. Сондай жәйттер болып атады. Қан кетуі мүмкін мысалы. Геморрайдальды узелдер мысалы. Қауіпті түсі, ішек инфекциясының қауіпті түсі, өзге ауруларды қоздырып жіберуі мүмкін. Аппендицит болып қалуы мүмкін көбінесе. Хирургиялық аурулармен біздің ішек, жедел ішек аурулары бірге параллельно жүреді, яғни қатар жүреді. Көбінесе біз диагностикада көбінесе шатастырып жатамыз. Мысалы, аппендицитпен мына ішек аурулары бірге қатар жүреді. Онда да симптомдар бар ғой. Онда симптомдар болады. Онда да құсат мысалы, температура болады. Қызу көтеріліп жаңа 30-40 жаңа деңгейге дейін, шкалаға дейін көтеріліп жатады. Іші бүріп ауырады. Онда да іші өтеді. Біздің ауруларымыз сияқты, жаңағы ішек аурулары сияқты сондай белгілер болып жатады. Бірақ жаңағы дифдиагностика деген бар, дифференциальный диагностика, яғни сол салыстыру кезеңі. Сол салыстырып, соны айырып жататын кезеңдеріміз болады. Демек, соны анықтайтын да маман. Анықтайтын маман, иә. Бірге сол параллельно жүреді. Сондықтан біз соған жаңағы көңіл бөлуіміз керек. Сол жаңағы ішек аурулары көбінесе қоздыруы да мүмкін сол несін. Үйде жата беріп, толық ішектің жарылып кетуіне де... иә, үйде жата беруге болмайды ондай кезеңде. Мысалы, іштен қан кетуі мүмкін, перфоративный язвалар болуы мүмкін мысалы. Жай ғана іші өту, қысу деп қарамау керек? Қарамау керек. Организм жаңа сусыздану кезеңі болып жатады. Көбінесе ол жаңа гиповолемия шок дейді. Көбінесе балалар үйлерінде жатып, науқастар өз бойынша, өз бетінше ем дом қабылдап жатады. Мысалы жаңа дәрігер айтып кетті, көбінесе жаңа басқа дәрілер жейді, өздерінің этиотропты патогенетический дәрілерін жемейді, олар ешқандай орындамайды, дәрігерге кеш барады, кеш жүгінеді. Өз бетінше ем дом қолданғасын, олардың ағзасында сусыздану кезеңдер болып жатады. Сусыздану кезеңі өте ауыр ағымда болады. Мысалы біздерге жедел жәрдеммен алып келеді. Гиповолемия шок пен көбінесе инфекционный токсический шок дейтін, вот сепсиске алып келе жаңа айтып кеттім жоғарыда, вот несі жаңағы қан қысымы түсіп кетеді, бас айналып жаңағы бас ауырып іштері бүріп ауырып жаңағыдай сусыздануынан, вот сондай өте жаман жағдаймен жағдайда болады балалар. Сондықтан енді соғанда көңіл бөлген жөнге болады. Ботагөз ханым, қазір енді жаз мезгілі, күннің астында көбірек жүріп қалатын сәттер де аз емес. Күн өтіп кетті, ішіне күн түсіп кетті деп
қазақтар айтып жатады ғой. Бұның жаңағы үй бетінше өздеріміз емделіп жатып, жазып кеткен сәттер де аз емес. Осы сәтті мына күн өтіп кетуді ішек инфекциясынан қалай ажырата аламыз? Бұл жерде, иә, осы Ақтау қаласында особенно деуге болады. Мәселе, өйткені күн өте ыссы, далада көп жүріп қояды. Адамдар, балалар, теңіз бар, теңізге барып, теңізге барғанда загар алады дейді ғой. Бірағында бүкіл уақытта далада жүруге болмайды. Оптимальный жағы. Өзінің уақыты бар, иә. Сағат 12-ден, түскі 12-ден, 4-ке дейін мүлдем жүруге болмайды. Иә, ол кезінде жа ультрафиолет дейміз, ультрафиолет лучи өте адамның ағзасына қауіпті, вредны, сол кезінде жа тепловой удар дейміз, солнечный удар алуы мүмкін. Ол кезінде дене қызуы көтеріледі, бас айналып, басы ауырады, мұрны қанауы мүмкін, адам құсуы мүмкін. Бұл жерде іші өтіп, ондай жағдайлар кездестіре бермейді. Ондай жағдай болғанда, өйткені қазірдің өзінде приемда отырғанда даладан кіріп келет, дене қызуын өлшесек, адам өзін жақсы сезініп отырса да, даладан жарты сағат жүріп келді, үйінен 37 көрсетіп тұрады, 37 де жарым көрсетіп тұрады. Хатта адам ағзасы 37-ге дейін болу керек қызу. Сондай уақытта кіргізіп, салқын жерге, кондиционер болсын, салқын жерге отырғызамыз 10 минуттей. Көбіріне сұйықтық береміз. Егер балаларда мұрны қанап құсып атса, әрине дәрігердің кеңесін алу керек, міндетті түрде. Бірағында айтарым жаңағы, 12-ден 4-ке дейін болмаған, күннің астында жүрмеген болмаған дұрыс. 11-ге дейін, сағат 11-ге дейін, или 4-5-тен кейін далаға шыға берсе болады. Ол кезінде күннің сәулесі ондай қатты зиян емес. Жақсы. Хабарласқан көрермен бар, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің сұрағым жалпы әйел азаматшалар химикат қосылған химиялық үй тазалайтын құрғыларды көп пайдаланады. Комет дейміз, ас дейміз, белизна дейміз. Осылар қаншалықты зиян, енді қолға перчатка кисек те, маска киіп тазаласақ та, бәрібір мұрын арқылы, тамақ арқылы ішке түседі деп ойлаймын. Қалай сақтану керек? Жақсы, рахмет сұрағыңызға. Жалпы ішек инфекциясы бұл ауа арқылы жұғатын дүние ме? Бұл енді көрермен жаңағы күнделікті үй ыдыстарын жуған кезде химиялық заттардан әсері бар ма деп тұр ғой құралдарың. Енді бұл сұрақ өте орынды сұрақ. Себебі үй жағдайында үй бекелері көбінесе осындай жаңағы осындай қоспаларды қолданып атады. Хлормен жуып жатады. Хлормен жуады үй жағдайында. Жаңағы ас үйінде ас ыдыстарды пайдаланғаннан кейін сондай жаңағы нені қоспаларды көбінесе міндетті түрде қолданады. Өйткені өткір иістері бар болады. Өткір иістері болады. Енді көбінесе қолданған әзірінде жаңағы аллергиялық бөрпелер шығып кетуі мүмкін. Болмаса бронхиальды астма болуы мүмкін. Енді бұл аллергический ауру, аллергиялық ауру. Көбінесе тыныс арқылы дем алған кезде жаңағындай ағзада сондай белгілер болуы мүмкін. Сондықтан енді мен айтып кетерім, маска қолдану керек, аз мөлшерде қолдану керек жаңағы қоспаларды, мысалы өте көп қоспау керек. Бұл жаңа адамның иммунитетіне де байланысты ма? Байланысты. Демек бәрінен бірдей емес дейсіз ғой. Бірдей емес, ағзасына байланысты. Сондықтан егер ондай аллергиялық жаңағы аурулары болатын болса, жаңағы ақаулары болатын болса ағзада, мен ойлаймын, бұндай жаңа қоспаларды аз үйде ешқандай қолданбаған жөн деп ойлаймын. Енді үйде жәндіктерден улау кезінде жеңіл түрде уланса дейді, қаншалықты қауіп тудырады, сосын жаңа көбіне сүт өнімдерін ішіп жіберу керек деп жатады дейді. Енді ол жәндіктерден уланады дегенде, енді бұл өте қауіпті үй жағдайында жаңағы үйді жаңағы тазалау. Жәндіктерге против тараканов, мысалы, әртүрлі нелерге, мысалы, улап жатамыз ғой. Енді ол кезде
ол өте қауіпті. Себебі холодильникте тұрған, тоңазытқышта тұрған заттарға ол сіңіп қалуы мүмкін, ауа арқылы, біріншіден. Сондықтан, бұл ішекке түсетпесіз ғой. Мен ойлаймын, бұл домашних условиях, яғни үй жағдайында оны қолданбаған жөн деп ойлаймын. Өте қауіпті. Енді жаңағы эфирге дейін Ботагөз ханым D3 дәрумені туралы мен сұраған болатын өзіңізден. Қазір енді D3 витамині жетіспегендіктен біз осындай шаршаңғымыз деп кеңірек қолданып жатқан дәруменнің бірі деп ойлаймын. Жаз мезгілінде енді D сәулесін біз қазіргі таңда күннен де ала аламыз ғой. Бұны қазір ыстық күнде пайдалану, дәрумені қабылдау ағзаға қаншалықты пайдалы, ол артық етіп болып кетпей ме? Артық болған жағдайда қандай белгілер бар? Мен біріншіден айтып кетейін, мана адамдар айтып жатырмыз, дәрігердің кеңесі деп жаңа диетаны айтып кетейінші. Көп кездеседі мамаларға үйіне ішу өтіп, қысып бала ауырып жатқанда көп бізде адамдар ол тамақ жемей қалды, әлсіреп қалды деп, ана бала болсын, үлкен адам болсын тамақтыға береді. Біздің қазақтар етсіз тамақ жасамаймыз. Етпен тамақ жемей қалды. Біздің ең мәселеміз адам ауырып қалды емес, тамақ жемей қалды. Сол негізі дұрыс емес басында. Өйткені ауырған адамның тәбеті болмайды. Оны мәжбүрлеп тамақ беріп керек емес. Егер кішкене әлсізденіп жаңағыдай құсып бастап атса, каши дейміз, без молока, сүтсіз, рисовый отвар, күрішті суға қайнатып, оның суын ішкізіп, күріштің өзін беріп, сол диетада отырғаны жүн. Сұйықтықты көп ішіп, сорпа емес. Біздің сорпалар емес, жасайтын ол абсолютно здоровый организмге. Сосын жа, паника керек емес, бала тамақ жемей қалып, не істейім деп. Жоқ, сұйықтықты ішу керек бала. Компот болсын қайнатып берген үйдегі регидрационный препараттар дейді, соны ішкені жарайды. 2-3 күнде ол әл жинап тұрып кетеді, бала сосын өз үшін тамақ жейді. Ол бірінші мәселе, витаминді үш туралы. Кеше ғана өте бір қызықты лекция болды бізде жұмыстастарымызбен. Витаминді үш. Біз айтамыз, күн сәулесінен түсет адамда деп, егер жаңағыдай не бол, исследование болған екен, таңертеңнен кешке дейін, 12 мен 4-тің арасында жүрген уақытта да адамның денесі витамин D3-ті 10% ғана қабылдайды екен. Сосын біздің қазақ, енді өзім қазақ болған соң айтып отырмын, смуглая кожа дейміз, ғой, темная кожа, ана менші қабылдайды. Қара денелі адамдар бұрын ойлайтын едік, күн сәулесін тез алдық, бізде витаминді, меланин жеткілікті, олай емес. Біздің енді свойства организма. Сондықтан витаминді үшті мен міндетті түрде беремін, балалар болсын, ересектер болсын. Осы күнге дейін өзімнің пациенттерімнен мен санаппын, 3000 пациент примерно менен өтіпті, өзімнің жұмысыма қарап, өзім үшін өткіздім. Соның ішінде тек 2 адамда ғана норма көрсетіп тұрды қанында, витаминді. Біреуінде 80 көрсетті, біреуінде 100-ден астам. Көбіне үлкен адамдар 60-тан жоғары мысалыға да, балалар 18-20, ол 30-ға дейін дефицит болып саналады. Сондықтан витаминді үшті мен беремін. Демек, маусымға қарамайсыз? Маусымға қарамаймын, беремін. Әрине, анализ тапсырғаны дұрыс. OHD, 25 OHD дейміз, сол анализді тапсырған дұрыс. Сосын балаларды айтып кетейін, кішкентай балаларды көрем көшелерде, басқа жерлерде. Баланың мына жерінде шаш полоска жоқ болады. Сіздер де көретін шығарсыздар. Это явный дефицит витамина D. Ол жерде жеткіліксіз. Әрине, тапсырған дұрыс анализді, но витамин D ол тек қана витамин емес, он заменяет стероидный гормон дейміз. Даже гормон ретінде, өйткені ол бүкіл во всех обменных процессах участвует. Мен всегда айтып кетем, назначение жасап атқанда витамин D-ні не үшін ішесін, ол бұрынғыдай профилактика, рахита жаңағы
кости, сүйектері, тек шаш, остеопороз үшін емес. Қазір уже доказано, профилактика сахарного диабета в будущем бала өсіп кетеді. Ол профилактика онкозаболеваний, кім химиотерапия, онкологический учетта тұрып алып жүр, әлсіздену, оларда явный дефицит, оларға да беру керек. Сосын витамин D мен қосса, магний деген витамин ішсе, екеу өте жақсы ағзада жұмыс жасайды. Бұны жаңағы D витамині ағзада артық болған жағдайда бір қалыпты симптомдары бар ма? Белгілері болмақ? Артық болмағаны дұрыс. Жағымсыз әсерлері? Вообще, любой гипервитаминоз дейміз ғой, артық болмағаны дұрыс. Сондықтан біз жаңағы не дейміз, анализ тапсырып, нормаға келгеннен кейін, ну, профилактические дозы, ондай көп емес, 2000 дозы дейміз, 4000 дозы, оның ешқандай адам ағзасына. Ол бір ғана толып қалатын витамин емес, постоянно ішіп, толтырып тұру керек, өйткені біз күнделікті жұмыс жасап жатырмыз, энергетика кетіп жатыр, соны айтқым келеді, сосын витаминдені түске дейін ғана, таңертеңгі онда дейміз, рекомендация жасаймыз, түнге үштік, түнімен возбужденный нервная система дейін ұқтай алмауымыз мүмкін. Тек таңертеңгілік уақытта дүш, бір тамшысы, екі тамшысын ғана ішу, бұл ағзаға өзінің жақсы әсерін тигізеді дейсіз. Жақсы, хабар біз аяқталуына бірер минуттар қалған екен, тамаша сұхбат болып жатыр. Дегенмен де 90-ауыз сөз толықтай түйін жасайтын сәтте келді. Көрермендерге айтар ұсыныстарыңыз, құлаққа қағыстарыңыз болса, мархабат. Самира ханым, өзіңіз бастаймыз. Қазір міне жаз айлары басталды, шілде басталды, шілде 45 күн дейді өзіміздің қазағымызда. Сондықтан енді денсаулық терең байлық дейді ғой. Сондықтан қазір енді өзіміздің аптечкамызда мен айтар едім, регидрон тұру керек. Регидрон мынандай қорапта болады, сары қорапта су. Сосын қайнаған су ішуіміз керек. Постоянно өзіміздің фильтр болу керек үйде. Шыбын болмау керек. Главное, өзіміздің жеке гигиеналық жаңағы жеке гигиенаны сақтауымыз керек, жеке басымыздың. Үйіміз таза болу керек. Сол жеке басымыздың гигиенасын сақтауымыз керек. Сонда инфекцияда ауруда болмайды. Тазалық, денсаулық кепілі деген рас қой. Ботагөз ханым, қазір енді тегін жағалауға қаншадан сағат нешеден барып барғанды барамыз, барлығымыз демалғымыз келеді, иә? Дегенмен жаңа күн сәулесін ескере отырып, қай уақытта барғанды жөн деп санайсыз? 4-тен кейін 4:30-5-ке жақын шыға берсек, ең қауіпсіз. Иә, қауіпсіз уақыт деуге болады. Көрермендерге айтар кеңесіңіз? Енді осы инфекциялар бұрыннан келе жатыр, адам қашан пайда болды, соның элементарны дейміз ғой, несі қол жуы, сабындап қол жуы. Ең бірінші алдын алуы. Сондықтан қолды сабындап жуа беру керек. Тұтынған тамақтарымызға мұқият қарау, әсіресе жаз мезгілінде, тоңазытқышқа өнімдерді жақсы сақтау дейсіз. Ет өнімдері болсын мысалы. Әр өнімдердің өзінің жағы жеке нелері болады, сақтау мерзімдері болады. Соған қарап, біз жағы іс-шара қолдануымыз керек. Үй жағдайында болсын мысалы. Біздер бұзынып кететін сол сүт, жұмыртқа, ет өнімдері, оларың дәпті кейде иістен бөлек дәмдерді білінбей қалатын сәттер болады, иә? Байқамай қалатын сәттеріміз ғой, содан сақтанайық дейсіз ғой. Сақталуына мән берейік олар. Рахмет, қымбатты студия қонақтары, тамаша сұхбат болды деп ойлаймын. Көрермен өз керегін өздеріне алды деген ойлаймын. Біздің тамаша сұраққа мардымды жауаптарыңыз үшін мың алғыс. Дендеріңіз сау болсын, ауырмаңыздар, сіздерге күш қуат берсін. Дәрігерлер дейтін, біз бір жеріміз сызаса, дәрігерлердің көмегіне жүгінеміз. Сіздердің қазіргі күннің батырлары десек, артық айтпағанымыз. Сіздеріңізге береке берсін. Қымбатты телекөрермен, біз осымен бағдарламамызды аяқтаймыз. Титтейде бір қадеңізге жараған болса, бұл біздің мақсатымыздың орындалғаны. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.